Ливиядағы Тунистің консулдығына белгісіз біреулер шабуыл жасап, 11-дей дипломатты айдап әкетті. Әдетте тұтқындарды ақшаға немесе сыбайластарына айырбастайтын содырлардың әрекеті таңғалдырып жатыр. Себебі олар Ливия таңатты бүлікші топ көсемінің не себепті ұсталғанын талап еткен. Олардың Валида Клибы есімді жақтасы осыдан бір ай бұрын Тунисте тұтқындалған болатын. Кейбір мәліметтер бойынша жоғарыда аталған консулдық қызметкерлері жуық арада босатылуы тиіс.